Бүгін бізде әдеттегідей жаңа оқу, жаңа жүйе. Мен алдында сабақтарда айтып кеткенде, әрбір индикатор, әрбір осциллятор, әрбір не болсын, паттерн болсын, бізде тренд болсын, қандай да бір инструмент болса да, құрал болса да, оның бәрі бізге ориентир, яғни бағаның қайда баратынын көрсетеді. Яғни оның бәрі бір көмекші ретінде қолдануымыз керек. Ол бір 100% гарантия бермейді. Соның бірі бүгін біз гэп деген нәрсе туралы өтеміз. Қазір мен сіздерге мынау бізде TradingView, мына графикте бізде Binance-тың графигі, бұл жақта фьючерсі көрсетпейді. Яғни бұл жерде бізде гэптарды көре алмаймыз. Біз гэптарды көбінесе фьючерс торговляда көреміз. Оны именно біз биткоин мен доллармен сауда жасағанмен, егер де оны көремін десеңіздер, осы жерге кіресіздер. Жасаймыз. Міне, BTC1 восклицательный, яғни леп белгісін басасыздар, сол кезде бұл көрсетеді. Енді қараңыздар. Баға 35.420, яғни жұма күні осы бағамен жабылды. Енді қараңыздар. Бағаны жаттап алыңыздар. 85.420. Ендігі баға. Қазір біз Binance-тың несіне кіретін болса, бұл жерде баға басқаша. 34.600. Яғни жұма күні осы жерде баға жабылды. Қазір баға бізде төмен жақта тұр. Ендігі мәселе. Неге сондай ерекшелік бар деген сұрақ болса, бізде жұма күні сауда осы бағада жабылған. Сенбі мен жексенбі болатын күндері, мысалы жаңа бізде ана графикте баға осының төңірегінде жүр ғой, осы жерде жүр примерно. Яғни осы бағамен мына бағаның арақашықтығы пустота болады, яғни бос орын болады. Сол бос орынды біз гэп дейміз. Разрыв цены дейді. Яғни 20 астында көріп тұрғанда, бізде 5 апрель күні, яғни жұма күні баға осы сәтте жабылады, 84.350. Ал дүйсенбі күні баға осы жерден ашылады. Яғни бізде мына жермен мына жерде бізде гэп. Көрдіңіз ба? Ашық жер. Бұл деген сөз, әрбір осындай гэптер 73% жабылады. Жабылады деген сөз қалай? Яғни баға қайтадан жоғары барып, осы міне мынау жер ашық болды ғой, біз осы жерді міне келіп жапты. Міне. Яғни мына бос орынды баға айналып кеп 73% қайтадан кеп жабады. Бұл бір ориентир. Яғни баға бізде жұма күні осы жерде жабылды, дүйсенбі күні баға осы жерде ашылған кезде сізге бұл ориентир болады. Яғни сіз осы бір тұстарда сіз лонгқа кірсеңіз болады. Бірақ естеріңізде болсын, бұл гэп сразу, яғни жұма күні немесе келесі апта жабылып қалады деген нәрсе жоқ. Бұл 2 аптаға одан да көп созылуы мүмкін. Бізде мысалға мына жерде де гэп болған, ол гэпті менің қателеспей, міне ол гэпті де мына жерде жауып тастады. Ондай гэп мына жерде де болған. 29 мен 31 числоның арасында, яғни бізде гэп болды. Сол гэп міне бізде келіп, сол понедельник күні жауып тастады. Сол дүйсенбі күні жауып тастады. Көрдіңіздер ме? Міне, мына жерде де сондай. Бізде 24 мартта болған гэп. Сіздерге бұлай көрсем, міне. 29 болған гэп, міне, осы күн жабылды. Яғни 28 март күні. 22 март күні ашылған гэп, 28-і бізде жабылды. Яғни бір аптадан кейін жабылып отыр. Көрдіңіздер ме? Мына жерде міне кішкентай гэп болған, мына жерде болған, міне. Гэп образовался,
Баға кетті, қайтадан жауып барып, қайтадан төмен кетті. Міне гіп, міне гіп, және міне гіп. Міне мына гіпті мына жерде жапты. И то мына жерде тоже двойной гіп болып тұр ғой, міне біреу, екеу. Бұны мына күні жауып отыр, көрдіңіз бе? Мынаны болса, қазір бұны болса көрейік, міне. Бұл қай күні бізде гіп болды? 2 январь күні болған гіп келе 8 январь жапты. Яғни жаңағыда айтқандай бір күннің ішінде жауы обязательно ондай емес. Сондықтан кейін бір апта, 2 аптаға да созылуы мүмкін. Бірақ естеріңізде болсын, 73% жабылады. Ал қалған 27% жабылмауы да мүмкін. Мына жерде гіп. Мына жерде гіп болған, міне. Мысалға баға бізде о жерде, мысалға емес, о жерде жабылған, міне. Осы төңіректе жұма күні жабылған. Енді қазір біз биткоин долларға кірсек, міне. Бізде баға 84.500 болып тұр. Ол әлі бүгін бізде воскресенье, ол әлі өзгеруді мүмкін. 84.500 болды. Міне, мысалға бізде мына жерде 84.500. Яғни бізде егерде осы бағамен қазір жұма күні, понедельник күні осы бағамен ашылатын болса, бізде міне осы жерде гіп болуы мүмкін. Яғни баға осы жерге одан да төмен кетуі мүмкін. Мысалы, осы жерге кететін болса баға бүгін, осының бәрі гіп болады. Яғни бізге бір кішігірім ориентир болады. Яғни баға осы жерге барады ау деген. Сондықтан гіп деген осы. Бұл разрыв цены. Жұма мен дүйсенбінің арасында болатын сауда. Яғни бұл еркін сауда кезінде компаниялар бәрі жұмыс істемейтін кезде біз сияқты адамдар жұмыс істей береді. Соның арқасында бұл жерде гіп деген нәрсе. Мысалға бізде неяқта бір күндік график. Енді міне мына жерде гіп болған, қараңыздар. Қазір іздейік. Мына жерде болған, бұлардың бәрі жабылған. Кезінде сызбалар. Міне. Мысалға, мына жердегі гіп бізде ашылған күні 11 ноябрь, соңында келіп 10 март жапқан, 5 айдан кейін келіп сол гіпті жапқан, көрдіңіздер ме? Сондай да болуы мүмкін. Сондықтан кейін кішігірім бір ориентир береді, баға қаяққа баратын. Сонымен ақырын қарап отырып сауда жасасаңыздар болады. Бүгінге осылай графикті ашып, осылай гіпті іздеп, осылай бір практика жүзінде өздеріңізге өтіп алсаңыздар, өздеріңізде жақсы, көз үйреніп, қол үйрене бастайды. Ол деген нәрсе трейдингке бір кішігірім бір қадам. Ерінбей, хотя бы 1 сағаттай отырып, сол индикатор, мысалы, RSI болсын, Fibonacci болсын, қандай да бір индикаторды қосып, сонымен 1 сағат болса да графикпен жұмыс істесеңіздер, естеріңізде қалып отырады. Сөйтіп, келе-келе, опыт келе-келе, уже сіз график ашқан кезде уже біліп отырасыз. Менің опытымда, қазір мен RSI-да қарамаймын көп. Өйткені мен примерно біліп отырам, RSI-да қай зоналарда шығады, өйткені мынандай мысалға зонада RSI шығады, міне. Оны мүмкін сіз түсінбеуіңіз мүмкін. Мен ондайды уже көз үйреніп қалады. Графикті қарай берген сайын көз үйренеді. Келесі сабақта біз паттерн деген нәрсені өтеміз. Ол да бір қосымша құрал сіздерге. Сол паттерн арқылы да көп нәрсеге жол көрсетеді, қай жерден кіру, қай жерден шығу деген позицияларды көрсетеді. Соны өткізіп алмаңыздар. Келесі сабақта мен сіздерге паттерн туралы түсіндіре бастаймын. Егер де каналым ұнап жатса, менің түсіндірген ұнап жатса, лайк басып, астында сұрақтарыңыз болса, астындағы комментарийға немесе төмен жақта телеграм чатымыз бар, сол жаққа тіркеліп, сол жерде сұрақтарыңыз қойсаңыздар, мен барынша барлық сұрақтарға жауап беремін. Бәрі бесплатно, мен платный сабағым жоқ. Осы YouTube каналында бесплатно бәрі.